Қадырлы көрермендер, бізді тамашалап отырған бағдарламамызды жалғастыра отырып, тағы бір жүзінен жылулық көрінетін аруымызды ортаға шақырғым келіп отыр. Ол жаңадан қатысушылар қатарына қосылып жатқан Гүл Жайнаш есімді қатысушымыз. Келіңіз ортаға. Сәлеметсіз бе, Майя ханым. Сәлемет. Сізді көрсіп, танысып отқаныма өте қуаныштымын. Мен де өте қатты қуаныштымын. Гүл Жайнаш, сіз келгелі бері бір емес, екі бірдей үміткеріңізді қабылдап үлгердіңіз. Солай ғой? Иә. Қазір бір үміткеріңізбен шымылдық ашпай-ақ қоштастыңыз, иә? Екіншісімен таныстық жалғасты ма? Иә, таныстық жалғасты. Олай болатын болса, әңгімемізді жалғастыру үшін үміткерін Сәбит Мырзаны ортаға шақырайық. Сәбит Мырза көрінбейді ғой. Нақты себебін білмедім, бірақ ол кісі негізі кездесу болды ол кісімен бірге. Мен сол күні, эфир болған күні, иә? Иә, таныстық күні. Эфирден шыға салып екеуміз жолықтық, тамақтануға бардық. Біраз әңгіме айттық, бірақ ол кісі таза былай ашыла алмады маған. Одан кейін мен де әңгімеге былай тартып көрдім. Кішкене сенімсіздік болма, немесе... Кімнің тарапынан? Ол кісінің тарапынан. Сізге деген ба? Мүмкін маған деген сенімсіздік болма, өзімде нақты білмедім. Нақты ашылып әңгіме айта алмады. Сонымен кейін мен де әңгіме барысында тартылмаған соң, жарайды деп, қайтайық онда деп, еще кеш болып кетті. Тым кеш болып кеткен соң, ақшамынан кейін кеш қалмайын деп, мен ертерек қайтып кеттім. Ол кісі бір нақты бірде келем деп жазды, біресе келе алмаймын деп жазды. Бүгінгі бағдарламаға ма? Иә, бүгінгі бағдарламаға басында бара алмаймын деп, келемін, саған деген сыйластығымыз болсын, бір сыйластықты көрсетейік деп айтты. Одан кейін қайтып келмеймін деді, солай бір... Гүл Жайнаш, енді сіздер кездескен кезде эфирден кейін танысқан күні қанша уақыт әңгімелесіп отырдыңыздар? Шамамен бір сағаттай отырдық, бірақ екеумізде ол да мен де сездік бір-бірімізді дұрыс түсіне алмайтынымызды, себебі бір әңгіме болған жоқ, нақты әңгіме болған жоқ арамызда. Түсінікті. Бәлкім ол кісіге ашылуға уақыт жетіспеген шығар? Ашылуға уақыт болған кезде барынша мен әңгіме тартуға тырыстым негізінен. Ол кісі өзі жамандаған емес, ол кісінің жамандығынан емес, ол кісі тым байсалды болды. Ал мен болсам, более активная дейді ғой. Активная болдым да, ол байсалды, одан қаса кішкене маған да күмәні болған сияқты. Сол себепті аша алмады деп ойлаймын. Түсінікті, өкінішті болып тұр. Негізінен, Гүл Жайнаш, сіздің талаптарыңызға сай жігіт қой, иә? Намазға жығылған, иә? Талаптарыңа сай болғанда талаптарымыз сай, бірақ мінезіміз кішкене жараспаған сияқты. Енді ол кісі де барынша иманды, бірақ екеуміздің мінезіміз сай келмейді. Бір әңгіме айтқан кезде болады ғой, мысалы, тілдескен кезде, әңгіме айтқан кезде бір балнаға түсіп кетеді ғой, тез тілді абысып, әңгімеден әңгіме шығып, солай қызықты сұхбат болады деп ойлағанмын, бірақ ана жерде мен сұрақ қоямын, мен сөйлеймін, тек мен тарапынан болған сияқты көрінді өзіме. Түсінікті. Ал енді қатысушылар, сіздер қалай ойлайсыздар? Енді Сәбиттің көзін көрдіңіздер, әңгімесін айтқан сөздерін естідіңіздер. Неліктен олай болды деп ойлайсыздар? Рамазан. Жалпы, Гүл Жайна, мен сенің ұстанымыңа тәнтімін да. Өте керемет қызсың, жүрісің, жалпы бір мінсізсің, неге саған ризамын қатты. Бірақтан мысалы, біз жігіттер махаббатқа әлсіз боламыз, дұрыс па? Ол жігіт, мысалы, күшін жинап, енді сізге келіп отыр да, бірақ сіздің, андай сіз, қалай айтсам болады, мысалы, Дарина қысқа киім жүреді, бірақ жігіттерге деген сыйластығы бар да, сізде бір көкіректік бар сияқты бір андай.
қол көкірек бар да сізде ше. Сіздің неңізге қарсы емес ұстанымыңызға, бірақ та сізде андай өр көкіректіңіз да, көкіректіңіз барына жігітті менсінбеушілік. Рахмет, Рамазан. Ондай пікірлер де айтылуы мүмкін, әрқашан дайын болу керек. Қазір жарнамалық үзіліс бізде. Сол жарнамалық үзіліс кезінде біз Сәбитке хабарласып көрейік, иә, редакциямыз. Ол кісінің айтары болу керек деп ойлаймын. Ал сіздер, құрметті көрермендер, алыстамаңыздар. Біз ораламыз. Көрермендер, бетінен, жүзінен жылы көрінетін Гүлжайна есімді арумен әңгімемізді жалғастырамыз. Және де өкініштісі сіздің үміткеріңіз Сәбит студиямызға келген жоқ. Себебі әзірше түсініксіз, оны әңгіме барысында анықтай жатармыз. Енді жарнамаға дейін Рамазан микрофон алып, сізге өр көкірек деп айтып жатыр, өзінің кірін ортаға салып жатыр. Рамазан, неліктен, не себептен ондай сіне пікірге жол бердіңіз? Жалпы, мен жаңа айттым, ол Гүлжайнаның жүрісіне ешқандай претензиям жоқ. Жалпы, үміткер кеше біліп қойған сияқты кездесуден, что бүгін жоқ деп айтатын. Сол себепті жігіт ұят болады деп келмеген сияқты. И және Гүлжайнаның жүзінде күлкі көрінеді, бірақтан андай тілі ашшылау сәл кішкене тістеп сөйлейді. Сол жерінде тәкаппарлығын кішкене бассаң, жылы-жылы сөйлессең жылан үнінен шығады дейді, сол себепті кішкене тәкаппарлығыңды бассаң. Рамазан, бәлкім сен шатастырып отырсың ба? Ол енді бір тілі ашшы деп емес, ол өзінің талаптарын нақты білетін қыз деп ойламайсың ба? Ол ашысынан емес, тілдің ашысынан. Ол нақты білет. Міне, маған осындай жігіт керек. Менің талаптарым осындай. Бәлкім содан шығар. Ойламайсың ба? Жалпы, менің ол жеке пікірім өзіме солай көрінеді. Істеп сөйлейтін сияқты. Кішкене тәкаппарлығы бар сияқты негізі. Оны бәрі көріп отыр ғой жалпы. Байқалып қанша. Енді мен дәл қазір үшінші белгіні көрсеткім келеді. Кімнің қолында екенін көрсете көрермендерімізге. Я Арстанның қолында, я келесі тарихтан белгілі бір-біріне ғашық болған жұптың есімі Ләйлі Мәжнүн. Бәрекелді, төрт балыңызды. Дәл қазір әңгімемізді жалғастырмас бұрын сырласу бөлмесіне кеткен біздің Перизат ханымыз және оның үміткері Арнай Маңғыстаудан бізге келіп отырған Тұрсынбек ағамызды ортаға шақырғым келеді. Перизат ханым, Тұрсынбек аға, келіңіздер. Ал, бәрі келді. Перизат ханымға қарасам, кішкене күліп тұрсыз. Я, сіздің көңіліңіз орнына түсті ме екен? Түсті деп айтып жатыр. Ал енді қандай шешім қабылдайсыздар? Ары қарай бір күн жалғастырып танысып көрейін деп отырмын. Қаттырақ айтыңызшы тағы да. Перизат ханым. Бәрекелді. Сіздердің таныстықтарыңыз бір күн емес, ұзағынан жалғасын деп тілеймін. Тұрсынбек аға. Қолыңыздан келген бәрін жасадыңыз ғой, мен сізді құттықтаймын. Енді бүгін кешке кездесуге барасыздар ма? Бүгінгі кешке ертең барасыздар. Бәрекелді, ертеңгі кездесулеріңіз ерекше болсын деп тілеймін. Айтқаныңыз сау болсын. Бәрекелді, көп рахмет. Біз Тұрсынбек ағаны шығарып салайық, иә? Абилина, давай. Я
байқап отырған шығарсыздар, Перизат ханым, Тұрсынбек аға екеу қайда барарын білмей қалды. Перизат ханым, келесі жолы сіз өзіңіздің үміткеріңізді шығарып салуыңыз керек. Негізі біздің әдетіміз сондай. Сізге келіп отыр ғой, сіз сыйлап шығарып салуыңыз керек өзіңіз. Енді ұялғаннан болу керек, келесі жолы қайталамайды деп ойлаймын. Енді өкінбейтін шығарсыз. Мінекей біз бәріміз ат салысып, көндіріп, жақсы нәтижеге бірге қол жеткізіп отырмыз. Мен Гүлжайнаға пікір айтайыншы. Иә, Әлия ханым. Қасымызда отырғанда бір керемет, осыдан басқа адам андай ақылы жоқ құсап отырады да Гүлжайна ше. Бірақ пікірлер жазылады, не қылып отыр ол, бес мезгіл намазын оқымай, не қылып отыр ол жерде деп келетті маған ше. Мен бір түрлі болам, әркім бақытты болуға лайықты, бірақ Рамазан тістеп сөйлегенмен Рамазанның сөзінде бір шындық бар сияқты. Тістеп сөйлейді, как бір не, бір... Біз қасында бір адам емес сияқты болып отырамыз да, Гүлжайнаның ше. Бірақ әркім намазды өз үшін оқиды ғой, бірақ мен Рамазанды қолдаймын. Осындай. Әлия ханым, енді кемшіліксіз адам болмайды ғой, қалай ойлайсыз? Әр біреуіміздің бойымызда бір кемшіліксіз адамыз болады ғой. Идеалі емес қой, бірақ бір Гүлжайнаның қасында біз адам емес, бір Гүлжайна ғана адам құсап, біз бір түрлі болып қаламыз ол сөйлеген кезде. Бірақ адам ғой, бұл да пенде. Бірақ осындай мінезі бізді менсінбеушілігі түрінен білінеді. Түсінікті Әлия ханым, бірақ мен ойлаймын, ол тек сіздердің өздеріңізге байланысты болып отыр ғой. Өйткені бұндай сөздерді қатты жанына жақын қабылдау-қабылдамау, ол енді тек қана өздеріңізге байланысты. Біз мен жаңа ғана уәде еткендей Гүлжайнаштың үміткері Сәбитке хабарласқан болатын біз. Ол кісі тікелей эфирге қосылуға қарсы болған менен бізбен сөйлесіп, мынандай бір мәселені айтқан болатын. Кеше алдыңғы күні, қай күні сіздер кездестіңіздер? Кездесу барысында, дейді Сәбит, Гүлжайнаш өзі айтқан болатын, мен жас мәселесіне қатты мән беремін. Және де Сәбит қателеспесе, сізден 10 жас үлкен екен, және сіздің ойыңызша ол кәдімгідей екеулеріңізге, сіздердің қарым-қатынастарыңызға бір кедергі болып көрінеді деп айттыңыз. Жоқ, ол жағдай былай болды. Мен жас мәселесіне мән бермеймін деп ол баста келгенде айтқан болатын. Ол жерде былай болды. Ол кісі екеуміз сөйлесіп отқан кезде маған мамам звондап қалды. То есть мамам звондап, кішкене жас үлкен, саған 5-6 жас дұрыс болатын сияқты деп айтты. Сол кезде сол нені Сәбит Мұрзат естіді. Мүмкін содан кейін беті қайтып қалған шығар деп ойлаймын. Енді, оны бірақ мен емес, менің мамам айтты. Енді ары қарай бұл тұрғыда сөзімізді көбейтпес үшін қазір тағы да бір нақты нүктесін қойып айтыңызшы, жас мәселесі қаншалықты маңызды? 10 жас сізден үлкен, мысалы, алдағы уақытта үміткер келетін болса, онда қайтар жүресіз ба, әлде маңызды емес пе? Иә, мен басында айтқан болатынмын. Мен ата-анам қандай жігіт ұнатады, сондай жігітке тұрмысқа шығамын деп. Сол маған үміткер болып келгеннен кейін мамам саған 10 жас, 9 жас деген үлкен болады, максимум 5-6 жас дұрыс болады дегендіктен, мен бүгін талаптарын өзгерткім келген болатын. Бәрекелді. Енді? Енді менен максимум жасы 5-6 жас үлкен болса. Демек? 27-28-де жасы болу керек, е? 27 жастан төмен. Пікір айтайыншы. Рахмет, я, Сержан. Мынандай нәрсе бар да енді. Рамазанның несіне оралсақша, тістеп сөйлейді деп қалды ғой енді. Мүмкін Гүлжайнан мынандай мінезін байқадым да мен. Ешқашан жасырмайды. Қалай бар? Өзінің ойындағыны тура айта салады да, ешкімді алдап, біреуге болмасаң деп патқырымыз етіп ондай істегісі келмейді да. Мүмкін Рамазан саған енді тістеп сөйлейді деп сен бастап қалдың ғой өзің. Мүмкін саған сенің бір ұнамайтын бір қылықтарыңды бетіңе айта салды да, содан сен өзіңе соны қабылдап алдың да, то что ол тістеп сөйлейді дегеніне. Майхана. Жалпы мен олай айтқан жоқпын ғой. Мен просто байқадым. Сен жаңа ғана бүйтіп айттың. Мынандай мінезі бар, тістеп сөйлейді, кішкене тәкаппарлау сияқты дедің, дұрыс па? Иә, мен сенің сөзің ғой ол.
Жоқ, Сержан, сен олай айтпай қойшы, пожалуйста. Мен просто байқадым. Сенің сөзіңді айтып отырмын мен. Жарайды, мен просто байқадым. Мен қарсылығым жоқ оның ештеңе деген. Просто күлімдеп тұрады, бірақтан тәкаппарлығы бар. Өйткені үміткерге деген кішкене сыйластық жоқ, сыйластық көрген жоқ. Мысалы, Дарина қысқа кеседі, сыйластық көрдім, кішкене сыйлайды үміткерге. Тәкаппар адам деген Рамазан, ондай болмайды, шындықты айтатын. Тәкаппар деген адам саған көзінің қырымен қарайтын, сенің сөзіңді елемейтін, сені вообще менсінбейтін, сенімен сөйлеспейтін адамды тәкаппар деп айтады. Ал сенімен жалпы сондай ғой. Неге сондай? Бәрімен сөйлеседі ғой, енді сенімен сөйлеспей қалса ол тәкаппар болып қалды деген нәрсе емес қой. Бәрімізбен сөйлесетін. Ортаға салсыншы. Иә, Еділ. Негізі, иә, бұл тәкаппарлық деп жатпаймын. Тәкаппарлық деген негізі жаман сөз. Ол тәкаппарлық деген ең дүниедегі жаман сөздердің бірі да. Тістеп сөйлегенше, тістеп сөйлесін, кеміріп сөйлегенше сен сияқты. Не айтатыныңды білмей отырсың өзіңше. Бір микрофонды берсе, сөз айтып қалсам ба деген сияқты сондай пікірмен айта салған сияқтысың сенші. Рамазан негізі. Тістеп сөйлесін лучше. Ол қыз ғой, қызға жараса дейді сөйлеген. Жоқ, бұл жаққа жігіттер бар. Күшін жинап келіп отыр ғой, дұрыс па? Жігіт деген махаббатқа әлсіз болады. Сол себепті кішкене сен қайдан қарап алған сияқты ғой, жігіт деген махаббатқа әлсіз болады, қыздардан қарағанда деген не сөз ол? Жоқ, күшін жинап келеді, дұрыс па? Бұл жерге мысалы келеді осы жерге. Негіз дұрыс, сен қолдаймыз негізі. Ол айта береді, сөзін айта береді. Рахмет. Жарайды, Майра ханым, мен байқаймын. Рамазан, сен сөзіңді былай түсіндіре салайын. Майра ханым, жалпы қатысушылар андай да, мынаққа кім шықса да, Сержан шықса да ше, андай да жақтап кетеді бір-бірін андай. Ачық ой жинағысы келеді. Ал осы жерде мен ғана жауап боламын. Өтіріктің балын ішіп жүргенше шындықтың оның ішіп өлетін адаммын ше, мен бірақ сіздің всегда шындықты айтамын. Жоқ, расымен де ортаға шығып сіздердің сындарыңызды тыңдау, төтеп беру, енді қабылдау-қабылдамау, оның өзі енді қиын деп ойлаймын, оңай емес. Дегенмен де сөз қайтармай, сабырменен отырған... Майя ханым, шынымен мына жақта Гүлжайна бізге сабырға шақырып отыратын қыз. Бірақ ол бізге тәкаппарлық көрсетіп жатқан жоқ. Ол бір өзінің минусы үміткерді онша сыйламайтын секілді, как будто келеді, оларды менсінбейді, осылай-осылай, мен сенімен кездесуге бармаймын, мен саған осындай талап қоямын дейді да, и ол үміткердің бетін қайтарып тастайды. Үміткерге, то есть сыйластығы ондай қатты емес. Және саған бірдеңе айта салайын, мына жаққа достарым айтып жатыр, өзім ата анам намаз оқиды мысалы ше. Көп адамдар айтады, мына қыз мына жақта не істеп отыр деп ше. Мен және алдында да бізге толтырдық қой, кім шығады деген кезде мен Гүлжайна деп жазғанмын. Өйткені мен шынымен осы жерде сені отырғанды қаламаймын. Өйткені сенде жақсы қызсың, мейірімді, намаз оқисың, бәрі дұрыс. Бірақ сен өзің намазыңды жөндеп, дұрыстап, өзіңе келіп, қалауымда мен сені қалай айтсам екен, қалауымда сен отырғанды қаламаймын. Өйткені саған жарасымды жер емес мына жер. Өйткені мына жақта барлық әртүрлі сындар айтып жатыр да мына жақта ше. Саған сені жаман деп жатыр, сені тәкаппар деп жатыр мысалы ше. Ал сен өзің үшін мына жақта намаз оқисың. Сенің ештеңені нетпейді, қалай айтсам екен. Тұра тұрыңыздар. Иә. Бұл сонда басқа ерекше адам ба, басқа планетадан келді ма? Жоқ, қалай сонда мына жерде сен отыруға не емессің дейсің? Жоқ, мен қаламаймын деймін. Өйткені жараспайды. Жараспайды. Мына жақта әртүрлі сындар келіп жатыр. Жараспайды. Сонда сен мына жердегі бәрі отырған грязный да, мына кісі вообще басқа планетадан келді ма? Сендерге болады, бұл кісіге болмай ма? Жоқ, олай емес, Султан. Мынандай ғой, адамдардың сөздері бізге тиеді. Жоқ, сен вообще бұл жолды вообще изучать етіп көрдің ба сен хоть раз в жизни? Нені? Ты хоть изучал бір рет болсын? Нені? Ислам деген нәрсені. Иә. Бұл адамды вообще ерекшелендіретін нәрсе емес, образ жизни. Ол өзі үшін жасайды. И қоғамда қалай жүргісі келеді, өзі біледі. Понимаешь? Жоқ, ол я понимаю. Ол өзі үшін құлшылық етеді, ана өмірі үшін. Да, я понимаю. Просто адамдардың пікірлерін айтып жатырмын. Сен просто, сен ілімің жоқ бұл жайында. Сондықтан ондай мына жақта Сұлтан мырза, мына жақта бар ғой, ешкімнің білімі тәкәнса жоқ. Мен даже Гүлжайнаны намаз оқығанның өзінде же ол тәкәнса білмейді. Жоқ, болғандықтан ол сендерге тиіспейді ғой. Сен неғып отырсыңдар намаз оқымай? Иә, мен айтып жатқан жоқпын, мен оны тиісеп деп айтқан жоқпын. Мен айтып жатырмын, көрермендер және мысалы намаз оқитын адамдар оны вообще қолдамайды. Намаз оқитын қыз қалай болса да, қалай болса да өз үшін өз жауап береді. Ана өмірде болсын, мына өмірде болсын, өзі өз үшін намаз оқи ма, өз үшін. Сенің қатысың жоқ оған. Сен өзің үшін жауап бер. Жоқ, пікір айтасың, бірақ сенің нең дұрыс емес, сен бұл жерде бүйтіп отырғаның деген дұрыс емес сенікі.
Ақырын ғана рахмет Султан, ақырын ғана Гүлжайнаштан білгім келеді. Айтар жауабыңыз бар ма? Айтқыңыз келе ме бірдеңе? Ерболға, басқа қатысушыларға осы тақырыпта, осы бағытта? Жо, бұлай шашы, мына жерде мен үшін бір-бірмен андай таласып отқаны маған кішкене қиындау тиеді. Сол себепті араларыңызда мен бір от салған, я болмаса, араларыңызға бір преграда болып қалмайын. Шын мен ондайды қаламаймын. Мен мүмкін сіздерге көкірек болып көрінетін шығармын. Ол себебі жігітке бір артық үміт бермеу. Ер жігіт айтады ғой, ер жігіттің жүрегінде кір болса, қыз жылы сөйлесе, оның жүрегінде сезім пайда болады деп. Мен ондай артық қылық жасап, артық оған күлімсіреп, оған артық үміт, я болмаса бір, қалай айтсам болады, оған артық повод бергім келмейді. Сол себепті жігітпен таныстықта барынша қатал болуға тырысам. Я, Рамазан, мен сізге басында қатал болдым, бірақ қазір жақсы танысып біліскелі менспен. Жақсы қарым-қатынаста сөйлесіп, әзілдеп сөйлесеңіз, әзілдеп жауап берем. Шынайы сөйлесеңіз, шынайы жауап берем. Бірақ сізге бір қатты кеткен жерім болса, кешірім сұраймын. Майя ханым, осы тұста айтып жібердіңіз, көбісі қана жерде ұрысып кетті ғой. Жалпы, Гүлжайна, мен сен туралы ештеңе айтқан жоқпын. Просто сен кішкене ол жерде үміт емес, просто пікір да ол. Сыйластық танытсаң ештеңе мысалы да, кішкене жылы-жылы сөйлесең да, кішкене. Рахмет. Хотя бы қайтарсаң да кішкене жылы сөйлесең. Рахмет. Мен ойлаймын, Гүлжайнашқа осы бағдарламаға келіп, сіздермен бірге отырудың өзі кішкене болса қиынға соғады. Ол оңай емес. Дегенмен әлі уақытқа дейін өзін ұстап отыр, артық сөз айтпай отыр. Сабыр менен бәрлеріңізге қарап отыр. Алайда біз бұл бағдарламаға келу келмеуін басқа адам үшін шешпеуіміз керек. Бұл Гүлжайнаштың өзінің шешімі, мен бұл жобаға қатысамын деген. Біз оған қалай сен қатыса алмайсың, сен басқаларға қарағанда тым ерекшесін деп қалай айтамыз? Әрине, біздің қолымыздан ол келмейді. Қалаған адам келе алады. Орамал тақты екен деп, намазға жығылған екен деп, біз оның бетінен қаға алмаймыз. Және керісінше, араларыңызда осындай адамның отырғаны, сіздер бағалауларыңыз керек. Және біздің жалпы ұжымымыз үшін ол үлкен мақтаныш. Сіздерге үлкен үлгі көрсете білетін адамдардың бірі де бірегейі деп өзім қабылдап отырмын. Байқа, мәсен ба ма? Мен ойлаймын, Гүлжайна бақытты болуға әбден лайық жан. Қарап отырсаңыздар, байқап отырсаңыздар, өзінің айтқан талаптарына берік. Айтқан сөзінде тұратын. Кімді қалайтын, кімнің, енді жігіттің бойында қандай қасиеттер болу керек екенін нақты біледі, жақсы білетін жандардың бірі. Мен бұдан да көп айтар едім. Гүлжайнаның бойындағы осындай қасиеттер сіздердің араларыңызда отырған кейбір қатысушыларға жетіспейді. Бірақ нәрсе айтқым келеді. Үлгі алдыңыздар. Және керек жерде қолдап жіберіңіздер. Байқан, мәсен бол ма? Сіздер бәрлеріңіздер бірдейсіздер. Майхан, мәсен бол ма? Майханым бірдейсіз асма. Дәл қазір кішігірім үзіліс, жарнамаға кетеміз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Көрермендер, өздеріңізде
естіген боларсыздар жарнамаға дейін. Гүлжайнашқа біраз ауыр сөздер, біраз сыни пікірлер айтылған болатын. Мен ойлайым, арасында орынсыз пікірлер де айтылды. Тіпті Гүлжайнашты жылаттық. Мен қатысушылар сіздерден оны күтпедім. Үйткені кім-кімді, бірақ Гүлжайнашты сіздер қолдауларыңыз керек еді. Қай кезде де. Осы орайда Гүлжайнаш, сізден сұрағым келеді. Айтарыңыз бар ма? Майханым, мен. Мен Ербол, Рамазан. Мен еш қашан өзімді имандымын деп айтпаймын. Үйтіп айтуға мен хақым жоқ. Мен біреуден иманым күшті болар мүмкін, біреуден төмен, я мен оны нақты білмеймін. Аллахтың алдында біздің дәрежеміз қандай екенін ешкім білмейді. Мүмкін менен гөрі сіз шынымен Аллахқа жақын шығарсыз. Бірақ бізге намаз оқуды, орамал тағуды парыз етті. Мен тек сол жолды ұстанып келе жатқан адаммын. Мен имандымын, я болмаса мынадай демеймін, мен өз таңдауымды жасағанмын. Бұл менің таңдауым, менің бұл өмір сүру салтым. Менің өмір сүру салтым осы бес уақыт намазыма, орамалыма болды. Сіздің де өз таңдауыңыз бар. Мен сізге намаз оқы, я болмаса Даринаға хиджаб ки деп айтпаймын. Әрқайсыңыз өздеріңіздің таңдауларыңыз бар, әрқайсыңызда бар. Тек бір-біріміздің таңдауымызды сыйлайық. Мен үміткерге талап қоятын себебі оны мен өмір сүремін. Өмірімнің соңына дейін мен сол адаммен бірге тұрам деген ниетім. Сол себептен оның барынша менен иманы күштірек болған қалаймын. Мені алдыға жәннатқа жетелейтін болған қалаймын. Ал жігіттерге, үміткерлерге қаталдық танытатыным, бірінші үміткер келді, ол намаз оқымайтын болды. Мен оған намаз оқуды үйреткім келген жоқ. Себебі ер азамат сила воля дейміз ғой, сила волясы күшті болса, ол өзі намазды былай нығымнан ұстайтын адам болу керек. Және де үміткердің әрқайсына үміт бере беру шынайы намысы бар қыздың әрекет емес деп санаймын. Менің өз ойым солай, сол себепті жігіттерге артық үміт бергім келмейді. Сол себепті егер шынайы арамызда бір қалай байланыс болмай тұрса, бірден шорт кескен дұрыс, артық үміт беріп оған артық қылтын-сылтын көрсетуді менің тәрбиеме, менің ойыма сай келмейді екен. Кешіріңіздер. Рахмет, Гүлжайнаш. Шын мәнді де, осындай жағдайда өзінің ұстанымдарына берік адал болу өте қиын екен мен өз басым. Көріп тұрмын, көзім жетіп отыр. Алдағы уақытта мен ойлаймын, қатысушылар, сіздер тек қана қаумалап, қолдап жүретін шығарсыздар. Үміттеніп отырмын. Ренжітпеңіздер. Майқаймысың болма? Гүлжайнаш, алдағы уақытта өз үміткерлеріңді күтуді жалғастырасың ғой? Иә, күтуді жалғастырам. Және алдағы уақытта үміткерлерге мені білесіздер, көріп тұрған шығарсыздар. Оны өркөкіректік деп қабылдайсыздар ма, жоқ әлде қаттылық деп қабылдайсыздар ма, ол енді әркімнің ойлау жүйесіне мен бөгет қоя алмаймын ғой. Бірақ осылай, менің барым осы. Егер сіз маған ұнамай қалсаңыз, я болмаса, арамызда бір байланыс болмаса, мен шорт кесетінім бар. Себебі ол уақыт созып жүру маған сай қылық емес деп санаймын. Бәрекелді. Иә, Шахап бағанадан бері қол көтеріп отыр. Иә, айта ғой. Негізі айтым келеді, иә, ол Ербол тек қана емес, көп адамдар, көрермендер, иә, делит человека, например, мусульман и обычный человек. Якобы мусульман должен быть идеальный. Если он мусульман, все, должен быть идеальный. Нельзя грешить. Мы тоже люди. Мы тоже грешим. Я арене ол дұрыс емес, отырға дұрыс емес. Мен тоже, я сижу здесь, это дұрыс емес. Ты тоже. По казахской традиции нельзя встречаться. По казахской традиции, по идее, должен быть познакомиться с родаками, жениться, все. Клуб, хабарб, дұрыс емес. Но мы тоже люди, мы имеем право ошибку. Мы читаем намаз не для вас, не для, чтобы показать, мы мусульмане, мы хорошие люди. Нет, мы тоже люди, мы имеем право на ошибку. В конце концов, мы отвечаем перед Богом, не перед вас. Саламандар, мне без людей, которые думают, что если ты мусульман, должен быть всегда идеальный, нельзя ошибку. Ага, мен, рахмет, человек, Шахап. Шахап, көп рахмет. Мен ойлаймын, бұл жерде осы тақырыпқа қатысты біраз әңгіме айтылды, және айтылғаны жеткілікті деп ойлаймын. Түсінетін адам түсінеді деп ойлаймын. Түйін жасау ол өздеріңізге байланысты. Бұны қалай қабылдайсыздар? Гүлжайна, ең бастысы көңіліңізді түсірмеңіз, бәрі жақсы болады. Сіз өзіңіздің
ішкі сезіміңізді және де ұстанымдарыңызға берік болыңыз. Ең басты өзіңізге адал болыңыз. Мен қашан да сізді қолдауға дайынмын. Көрдетіңіз.